мүлік шығару деген от сияқты. Шетелде отырып, біздің ішкі жағдайымызға араласу ол негізі білімсіздік болып саналады. Ринат туыстарын имансыз деп, псевдосалафизм вирусын жұқтырғандарды жақын тартты. Мен соғыстым. Қарлысым. Сирия үкіметімен курдтармен. Ол такфирлік идеологияның тегеурінімен Мысырдағы заңсыз марказдан бірақ шықты. Кетерінде ата-анасына қош деуге де жарамапты. Интернеттен алға кетіп қалудың бірден бір себебі хадистерді, құрандарды өз еркіммен қарап, өз еркіммен түсініп алдым. Ринат Иманқұлов, лақап аты Абдулбари Казахи, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 257-ші бабымен айыпталды. Ол Ақтөбе қаласында дүниеге келді. Кейін Иманқұловтар Атырау облысына көшеді. Бұл дойыр догмамен бейбіт ортаның берекесін кетірген тұрпайы топтың улы уағызы ушығып тұрған кез болатын. Аңғал азамат такфирлік идеологияға тойтарыс бере алмады. Ұлтты тамырынан үзіп тастауға талпынған радикалдарға ноқталанды. Жамағатты жинайтын болсам, мен ең біріншіден бір тактиканы қолдануым керек. Мен жағы муфтиятқа қарсы шығу керек, немесе үкіметке қарсы шығу керек. Халық айтады, мына адам ақиқатты сөйлеп жатыр, сөйтіп мені артынан ере бастайды. Көрдіңіз ба? Яғни осындай нәрседен басталады. Тағассуп деп айтады біздің шариғатымызда. Тағассуп дегеніміз менікі дұрыс, қалғандар дұрыс емес деген нәрсе. Бұл шариғатымызда адасушылық қалып келеді. Псевдосалафиттер Иманқұловтың рационалды ойлау қабілетін шектеді. Ал ол бәрін білем деген тәкаппарлықпен елдегі оқу орындарын місе тұтпай, шекарасты. Тілге тиек етер жайт, шетелдегі заңсыз діни оқу орындары террорлық топтарға адам тартудың арнасы. Туристический фильм арқылы шығып кеттім ол. Египет қаласында сол жақтан ілім аламын, дәл сол жақтан тілді үйренемін. Арғайта Саудия мемлекетіне барып ілімді араластырамын деп сол кеткен адаммын негізі. 2013 жылға дейін Қазақстан рұқсатсыз қабылдау керек екен Әлиасқар. 2013 жылы заң өзгеріп, муфтияттан қағаз керек болды. Ол қағаз мен ала алмадым, сол себептен түсе алмадым Әлиасқарға. Әлиасқар ислам әлемінің ғылыми құбыласы. Қазір 100-ден аса мемлекеттің өкілі білім алуда. Қазақстанға жыл сайын 50 білім гранты бөлінеді. Мысырда заңсыз діни білім беретін орталықтар да бар екенін ескертеміз. Олардың тіркеуі жоқ, бақылаусыз. Олармен үкімет те, Әлиасқар да күресіп келеді. Қауіпті топтарға алданып қалу оңай. Сондықтан Әлиасқарға тек Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының арнайы жолдамасымен қабылдаймыз. Ринат заңсыз марказды паналады. Бұл оның өз қолымен өзіне қазған көр болды. Ол радикалдардың өріміз дегеніне иланып, халифатта орным төр деп сенді. Санасына уытты уағыз құйылып, Сирияға кетті. Бейжіністерінен қашушылар ғой Сирия еліне көп келе бастады Мысырға. Әр жұма намаз сайын сол Мысыр елінің имамдары хұтбада соны айтатын. Бейжіністерге көмек деп. Сол кезде басталды ойым. Қазақстан құрамын деп сол жақта өлетін шығамын ойладым. Жаңа ойлап тапқан діни сеніміміз сол бір бөлігін сол хавариждан алады, бір бөлігін мужассима, бір бөлігін сол басқа бір шиит ағым қауіптілігі. Бірінші бұл теологиялық жағынан, мысалы Алла Тағаланы тану, оның сипаттары, жалпы ақырет ілімі, ақыреттегі бұл жәннәт, тозақ және әрбір елдегі олардың саяси ұстанымына деген көзқарас, аурудың жұғуы тез, бірақ одан айырылу, одан жазылу өте қиын соғады. Бүлікшілер ордасы қызды зорлап, ұлдық қор етеді. Осындай сұмдықты көрген Ринат өлсем деген райынан қайтады. Көшеде басталған қылмыс жоғары өрлеп, әмірлер арасында қызыл судай жайылады. Көсемдері оттың ортасына адам жинап, қазынаны қанап, қалтасын қампитып қашады. Ал Ринат сияқты жанкештілер жат жердегі мүдделер соғысында тентіреп қалады. Аллах жолында кім өзін құрбан етеді,
Фердоус жанатына кирет. Эсепсиз, кайсапсыз кыяметтин бүгүн Аллахтын көлөнкөсүндө болот деп. Ишкандай мисалы, кыйынчылык болмайт дейт. Халифатка ишкандай сайкес келмейт амалдардын бери. Адамдарды өлтүрүү, өздөрүнүн ичинде адамдарды өлтүрүү, кыйнау, уруу деген сыяктуу. Эске алып коюп колунан түрмөт 12 саат, 24 саат бою колунан нарушникпин болду. Мысалы, немен уруу, азаптоо башланды мен. Мүмкүн убактым жоготканыма, элимди кызмет этип жүргөнүмдө азыр башкача болот деп айтам. Халифат атты тозакты тастай качкан Ринат азыр капаста. Мамандар менен сөз жарыштыруун койгон. Кең дүйнөдө олжалаганы үмүтсүз өкүм.